Бірнеше миллион теңге қарызы бар, санитарлық жағдайы нашар. Жұмысшылардың жалақысы уақытылы берілмейді, жалған құжат дайындаған. Бір палатада бірнеше емделуші. Айта берсек көп. Бұл теміржол ауруханасы туралы. Естеріңізге сала кетейік, өткен аптада бұл мекеме жабылады деген сыбыс тараған. Тұрғындардың емхана алдында шу көтергені тағы бар. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы Әсет Қалиев емхананың уақытша жабылатындығын айтқан, бірақ әлі жабылмады. Басшылардың арасында кекілжің мен келісім шарттағы келіспеушіліктің салдары халыққа тиіп жатыр. Енді олар үйлерінен бірнеше шақырым жердегі емханаға қаралуға мәжбүр. Департамент, қоғамдық денсаулық сақтау департаменті тексеріс бойынша көп кемшіліктер табылды. Кемшіліктер болғанда, ол ешқандай рұқсаттама жоқ қазір. Медициналық көмек көрсетуге, өткені оны ана көп жабдық құралдар жоқ, басқаша да мәселелер көп кемшілікті. Бұл мәселені шешу үшін бір апта уақыт берілген. Жаңа жылға дейін шешім шығару керек. Қайрат Сабыр мамандардың сапасының төмендігін айтты. Ондағы жақсы мамандардың жұмыстан шығып тәжірибесі жоқ жас дәрігерлерді жинаған. Операциялық бөлімде желдеткіш жоқ, санитарлық тәртіп сақталмаған деген уәжісі тағы бар. Бірақ екінші тарап мұны жоққа шығарып отыр. Айтуларынша олар емхананың жоғары деңгейде болуы үшін барлық жағдайды жасаған. Жөндеу жұмыстарынан бастап дәрігерлік көмекке дейін басты назарда ұстадық деп ақталады. Нарушения были выявлены, но эти нарушения, они совершенно незначительные. Біз өз міндеттерімізді орындау керек болдық. 2018 жылы жөндеуі бітпеген орталықты алдық. Бұл туралы тұрғындар да шенеуліктер де білді. Құрылғалы дұрыс жөндеу көрмеген, әлі де жөндеу бітпеген. Газ желілері, су құбырлары ескі болды. Біз мұның бәрін қалпына келтірдік. Бұның артында біреу тұр, бірақ кім екенін айта алмаймын, себебі нақты білмейміз. Бізден алып басқа үшінші компанияға бергісі келеді. Бірақ біз бұл мәселені соңына дейін шешеміз. Емхананың әзірге жағдайы белгісіз, кемшіліктерді жоюға уақыт берілген, бірақ үлгермеуі екіталай. Емханаға тіркеулі тұрғандар биліктен өз өтініштерін ескеруді сұрап отыр.